Литва кәсіпкерлері Қазақстанда баламалы энергия көздерін дамытуға бағытталған жобаларға инвестиция құюға ниетті. Ел үкіметте Қазақстанмен барлық салада байланысты күшейтуге бейім. Алдағы дүйсенбіде сауда-экономикалық ынтымақтастық жөніндегі Қазақстан-Литва үкіметаралық комиссиясының 13-ші отырысы өтеді. Қос тарап сол басқосуда алыс-берісті арттыру, достықты нығайту жайын кеңінен талқыламақ. Литва Қазақстанның Балтық-Шығыс Еуропа елдеріндегі басты сауда серіктесінің бірі. Елдің Клайпеда порты қазақстандық тауарлар үшін Еуропаға ашылған терезе іспеттес. Біздің ел мұнда мұнай мен шикізат өнімдерін өнеркәсіпке қажетті құрал жабдық тасымалдай. Литвалықтар Қазақстанға өндірістік тауарлар мен азық-түлік өнімдерін экспорттап отыр. Пандемияға қарамастан қос елдің тауар айналымы былтыр 1 миллиард еуродан асқан. Қазақстан Литваның ең маңызды серіктесі. Былтыр 200 серіктестіктің ішінде Қазақстан 20-шы орынға шықты. Екі ел арасындағы темір жол тасымалы өткен жылы екі есеге көбейді. Біздің әлеуетіміз бұдан да зор. Сондықтан біз экологиялық көлікті пайдалана отырып, жүк тасымалын күшейтуіміз керек. Бізге литвалық компаниялармен біріккен кәсіпорын құрып, олардың сүт пен ет өндіру саласындағы тәжірибесі мен технологиясын игеру өте маңызды. Литва қазір Шығыс Еуропадағы инновациялық орталықтың біріне айналды. Біздің ғылымды қажет ететін кәсіпорын құру тәжірибесін игеру екі жақты экономикалық ынтымақтастықтың басты бағытының бірі болмақ. Қазір елімізде Литва капиталының қатысуымен 300-ге жуық компания жұмыс істеп жатыр. Шетелдік кәсіпкерлер серпінді жобаларға инвестиция құюға дайын. Жел турбиналары, күн панельдері сияқты энергияның баламалы көздерін алуға қажетті шикізат, мәселен күміс, кремний, басқа да металдар Қазақстанда жеткілікті. Соны пайдалану қажет. Біз осы салаға инвестиция құюға және қауіп-қатерлерді әртараптандыруға қатысты тәжірибемізден бөлісуге дайынбыз. Литваның кибер қауіпсіздік, ғарыш технологиясы саласындағы тәжірибесін игеруде бізге көптік етпейді. Сенімді серіктестер Қазақстанда азаматтық авиация ұшқыштарын даярлау орталығын ашуға келіссөздер жүргізіп жатыр. Сондай-ақ Нұр-Сұлтан-Вильнюс бағытына қатынайтын тікелей әуе рейсін ашуда жоспарда бар. Қос тарап дүйсенбідегі үкіметаралық комиссияның 13-ші отырысында екіжақты байланысты жаңа деңгейге көтеру жолдарын кеңінен талқыламақ. Нұрсұлу Қасым, Винцес Кубилюс, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Вильнюс, Литва.